Ой, қарным ашып кетті, қазір мен дейтін сразу тамақтардың бәрін алып жеп алайыншы. Вообще, таң асып кетті ғой далада дейтін кәдімгі дейтін. Кстати, мен видео түсіруім керек еді. Чего? Чего не отырады вообще? Ассалаумағалейкум, достар, қалдарың қалай? Сендермен бүгін мен Шайзи, менің жаңа видеома қош келдіңдер. Қой, тыныш жатырмын мен, мына жақтан амандасып жатырмын, иә. Короче, бәріңе сәлем, қалдарың қалай, достар? Яғни, арнада көп видео шыққан жоқ, кешірім сұраймын әрине, достар. Все, достар, қазір біз дейтін өзіміздің ауылдағы өмірімізді қайтадан жалғастыратын боламыз, әрине, достар. Мен негізі ойлағам, что каналды тастап кететін шығармын деп ойлағам, негізі. Мойындайын, достар. Каналды тастап кетемін деп ойладым кәдімгі, достар. Бірақ кеше видео шығардым и қарасам, актив нормально екен. Все, сол үшін, достар, мен ютубтан қайтадан, яғни каналды тастамайтын болдым. Все, достар, қазір біз өзіміздің жұмысымызға қарай көшетін боламыз, әрине, достар. Все, қазір мына жерде қараңдаршы, мына жетілер дейтін дым алмайды ғой, осы бар ғой. Вообще деймін, қазір Майнкрафт дауысын сәл басып қояйық. Все, болды. Ойбай. Е, Шайзи, бәргеш, бауырым. Ассалаумағалейкум, бауырым, қалайсың, не болды? А, брат, короче, осы жерде, короче, бір житель бар екен ғой, житель танисың ба, бір житель бар екен осы ауылда, короче, осы интернеттен заказ берген екен бірдеңкелерді, яғни, соны беру керек еді, іздедім, осы ауылдан таппадым, короче, мен саған келіп тұрмын ғой, в общем. А, маған келіп тұрсың ба? О, давай да мен онда, мен, давай мен онда сен бара бер, мен өзім беріп қоямын ғой, если ол келетін болса, мен әрине өзім беріп жіберемін. Сен оның почтасын жазып жіберсей, там, яғни Шейзи деген адам алып кетті деп, яғни ол жительдің өзі келіп алып кететін болады менен, иә. Мақұл, сау бол. Все, все, рахмет. Тұрыңдар. Видеоны стопқа қойып, сразу лайк басып, және менің арнама тіркеле кетіңдер. Әрине, ұнаса, және қасындағы колокольчикті все қойып кетіңдер. Егер сендер менің арнамда бұрыннан болатын болсаңдар, анада отписаться етіп, қайтадан тіркеліп, яғни осы жерге колокольчик қоя кетіңдер. Өздерің білсіздер, менің арнада видео шығармағаныма бір ай болды, достар. Енді YouTube менің видеоларымды қайта рекомендация шығару үшін осылай жасап кетсеңдер, маған өте ыңғайлы, маған жақсы болатын еді, достар. Бұл қиын емес деген ойдамын, достар, сендерге сенемін, меніңше. Шефу, жігіт ойбай, жігіт қалды ма мынау, мынаның ішінде не бар екен? Сол қызық болып тұр маған. Мен не бар екен, достар, ашып көреміз ба, чё там қазір? МЧФ аниме Наруто? А, кстати, достар, бүгін егер кімде кім аниме көретін болса, және Нарутоны көретін болса, сендерге үлкен жаңалық, және сендерге ұнайды, бұл видео ұнайды деген ойдамын, достар. Достар, давайте жазып кетіңдер, қанша осы мен көрермендерімнің ішінен қанша адамдар, яғни аниме көреді, яғни Наруто немесе басқаша анимелерді кім көреді, барлықтарын комментарий жазып кетіңдер. Қазір біз дейтін, яғни бір житель өздері интернет магазиннен, яғни осындай заттар заказ берген екен, ішінде Наруто киімдер ма, білмеймін, сосын айтқанда. Қазір соларды киіп көретін боламыз, достар, қазір бәрін киіп көреміз, мына жерде білмеймін, Наруто, Какаши, Пакаши, мен, достар, мен негізі Нарутоны көрмеймін. Бірден айта кетейін, бұрын құттай кезімде көргенмін, но қазір менің есімде жоқ олардың не болғаны, кім екендігі, Наруто жақсы ма, жаман, оны да білмеймін. Қазір, достар, біз нарға, біз дейтін қазір жительдің заказ бергендерімізді пайдаланып көретін боламыз. А, кстати, мына жерде бір чё за бір анимациялар бар сияқты, достар, қараңдар. Наш? Ұшып кетті. А, понял, достар. Қазір біз мына новая одежда Наруто дейді. О, мынау мод дейтін быт шығып жатыр, менде білмеймін не екендігін, иә. И, достар, менің ойымша, а, все, достар, қараңдар, енді мынаның қараңдар, Наруто, вот, достар, енді қараңдаршы, натуре Наруто десеңдер, қателеспейсіңдер, кәдімгі қараңдар. Нарутода анимеде өйстіп жүгіре ма, жазып кетіңдер комментарияға, иә. И сосын мынандай, а, мынаның қараңдар, еще дейтін мынандай бүйтіп секіреді де бұлар дейтін. А, все, достар, мынау анименің моды сияқты, менің қателеспесем, яғни біздегі ауылдағы житель, яғни осындай какой-то, осының какой-то емес, яғни анименің заттарына заказ берген екен, достар. Мақұл. Қысқаша айтқанда, достар, а, кстати, менің өздерің білесіздер, мен видео шығармағаныма почти бір ай болды, сол үшін, достар, сразу осы жерде бір видео шығады, достар, арнаға тіркеліп кетіңдер, кәдімгі, достар, яғни подписаться етіп, егер сендер бұрыннан тіркеліп қойған болсаңдар, ананы подписаться етіп қайтадан тіркеліңдер, өйткені, достар, соның арқасында YouTube мені қайтадан рекомендация шығаратын болады, сендерге өтініш, бір, иә, мақұл, достар. Қазір біз енді мынаны шешетін боламыз, бұда Нарутоның да басқа киімдерін киіп көретін боламыз, бұл жерде тек қана Наруто емес, бұл жерде өте, а, детская одежда Наруто дейді. А, понял, мынау где-то Нарутоның кішкентай кезіндегі киім емес па, мен қателеспесем. Достар, бұларда не керектігі бар екендігін, неге керектігін білмеймін мен шетелге, бірақ мақұл, достар. Біздікі емес, яғни біз жай ғана киіп көретін боламыз қазір. Мына жерде нагрудник Мадари дейді. Мадари дегенде бар ма не? Мен ондайды бұрын естімегенмін. Мадари дейді. Мен әне, о, чё за мынау дейтін Mortal Kombat'та біреу барады ғой, аты кім еді, бір қырылатын, соған ұқсап қалды, достар. Жазып кетіңдер комментарий, жаман соны ұқсайды бір где-то, аты қандай еді? Жоқ, қысқасы қандай бір где-то Нарутоның бір Мадари ма, Мадари дейді. Мақұл, достар, шешіп тастағанбыз. Біз ондайларды білмеймін, Мадари дегендерді, әрине, өкінішке орай ма, білмеймін. Хакаго дейді. Вау, достар, мынаны қараңдаршы, ма, мынау дейтін дерзкий ғой, ә? Айбай, мынау не киім мынау, мынау менің өзіме жарасып тұр ғой, жазсыңдаршы комментарийға, достар. Ма, мен әңгіме көріп кетемін, болды, ойнап айтамын, достар. Мынаны қараңдар, дерзкий, о, боза жоқ, боза жоқ, мынау дейтін негізі дерзкий тұр. Мақұл, достар, маған мынау осы ғана ұнады маған, яғни Нарутоның киіміне қарағанда маған осы ұнады. Все, мынаны шешеміз. Тағы да мына жақта не киімдер бар? Броня Какаши дейді. Какаши, оу, Какаши, достар, мынаны мен танимын. Бұрында менің ең жақсы көрген кейіпкерім болған анимедегі, иә, анимедегі, то есть Нарутодағы, иә, бұрын көрген мынау. Қысқа менің, яғни менің скинім қызыл болған соң, маған жараспай тұр. Сосын мынаны шеше саламыз, сол үшін достар біртүрлі көрінеді маған. О, Какаши армор дейді. Мақұл, достар, мына негізі өте керемет жасалған, жазып кетіңдер сендер де комментарий, сендер келісесіңдер деген ойдамын, достар. Мынаны қараңдаршы, өте керемет жасалған ғой. Мақұл, достар, қазір мынаны шешетін боламыз. И мына жақта, мына жақта достар, мынау осы емес пе? Менің ойымша, осы көбінше осы хит емес пе? Киімдері бар осылардың, әйтеуір мен білмеймін. Мен олардың аттарын мен жақсы білмеймін, достар, сол үшін ренжімесер деп ойлаймын. Мақұл, мынаны шеше саламыз. Тағы мына жақта не киімдер бар? Дейді. Мынау Супермен сияқты ғой кәдімгі. Мынауың Супермен ғой, иә, дейсің. Мына түрі Супермен сияқты екен. Мақұл, мынаны шешеміз қазір. Мына жақта неме? Броня Анбу дейді. О, Анбу деген, Анбу, Анбу. Анбу деген естімеген мен вообще анимедегі Нарутода, то есть ана жерде мен негізі көбін мыналарды білемін мен, вот осы киімдегін білемін мен дейтін, где-то топырақ шашатын біреулер болатын еді, по идее, қателеспесем. Иә, мынаны киіп алған. Иә, вот осы топырақ шашатын ба еді? Қайсы еді? Ұмытып қалдым мен. Осымен топырақ шашатын. Достар, мен жазып кетіңдерші, біреу топырақ шашатын ба, біреу бар еді ғой, мен қателеспесем мен, әрине, достар. Мақұл, мынаны шешеміз. Мынау маскасы өте керемет жарасып тұр маған деп ойлаймын. Сен жазып кетіңдер, жарасып тұр ма? Жараспайды. Ойбай, мынау дейді, ойбай, мынандай, мынандай, мынау мынандай мечті не істейді, житель дейтін, біреуді өлтірейін деп жүр ма, не істейін деп жүр ол дейтін. Мақұл, сұрам. Мына жақта бір, детская бару, о, Баруто дейді. Баруто дейді. О, мынау да кәдімгі заманауи киім сияқты, иә, негізі дейтін. Дерзко, дерзко. Қазір, қазір, мақұл, сұрам. Дым айтпай ақ қояйын. Ал, шеше саламыз. Мына жақта не бар? Детская одежда Саске дейді. О, Саске, да? Бірақ маған ұнамай тұр. О, маска Анбу дейді. О, Анбу, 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 мынаны киіп аламыз. Анбу. О, Анбу болып қалдық қой десең, ә? Достар, мен Анбудың кім екендігін білмеймін дейсіз. Жоқ, сендер жақсы көретін киіп көйлегің болса, мен кешірім сұраймын, иә. Мынау Майнкрафтта күлкілі екен деген менде мақұл. Мына жақта Гунбай бірдеңе деген бір япон тілінде ма? Сондай емес пе? Япон тілінде емес пе? Или ойбай, не істеп отыр мынау? Ойбай, мынау. Ойбай, не дейді мынау? Ойбай. Мақұл. Қазір біз, сосын мынандай карталар бар екен, не карта мынау? Ей, шошып тұрма, ей. Ей, жарылып кеткен ес, ешекбас. Шошып кеттім ғой мен дейтін. Сонда ма, бірдеңе ғой. Өзім өзі жарылып кететін. Аламыз қазір. Ей, мынау, мынау қағаздар не білдіретінін білмеймін. Бірдеңе білдіре ма? Білдірмей ма әлі? Пикан, пикан дейді достар. Анау не киім? Ана кидік, ә? Что-то кимеген сияқты. Ой. О. И қазір бізге, ананы мынандай кидік, ә? Достар, жазып кетіңдер комментарийға, шынымен де сондай, иә, достар, шынымен де. Ата, Гунбай, осын бірдеңке бай, достар, давайте мына мечпен де бір жителді ұрып көретін боламыз қазір. Қандай урон алады екен бұл? Қанша урон көреді? 9 урон дейді. Как алмаз меч сияқты екен. Қазір оқып көретін боламыз. Бір ударда өлтірмейді екен. Мақұл. Қазір мынау 3 урон, аз мыналар өте, неге өте аз урон алады бұлар, вообще түсінбедім. Мынау не? Сүйіркан, пүйіркан дейді. Лақтыруға бола ма? А, ойбай, ей. Е, мына мен ұшуға бола ма не? Былай не? Секіруге бола ма не? Базар жоқ, білмеппін кәдімгі. Нені? А, мынау лақтыратын ба? Қайтып келе, қайтып келсей. А, міне жабысып қалды достар. Е, мынау ұрайындаршы. А, все, жабысып қалды, қараңдар. Е, мынау, қан, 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 қайда түсті? Е, е, қайтары. Е, кәде, бәмбейді ме? Е, десең. Аналарды лақтыруға бола ма? Аналарды тоже лақтыруға болады. А, аналарды тоже лақтыруға бола ма сонда? Е, базар жоқ, базар жоқ. Алайық мынаны. Қазір алайын мынаны. Алынсай, не алынбайды мынау? Ой, ешек бас. Қазір біз мынаны алып көретін боламыз, мынаны лақтырып көрейікші. Мынаны лақтырыла ма? Ой, лақтырыла ма? А, жоқ, лақтырылмайды екен бәсе, түсінбей қалсың ғой. Қылыш лақтыра ма деп. Достар, кстати, тағы да не дейтінін айтатынын білмеймін достар. Қазір мына бәрін өз орнына қойып тастаймыз достар. Өйткені достар, бір рет сақтадым, дегенмен де қазір қолданып жай ғана киіп сендерге көрсеттім достар. Сендерге кімнің киімі ұнады? Нарутоның ба, Барутоның ба, немесе мына жақтағы Анбу дейді, топырақ шашардың, Барутоның достар. Сендерге қайсы кейіпкердің, яғни киімі ұнады, соны жазып кетіңдер комментарияға. Біз достар осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен болған бүгін мен Шейзи. Алдағы уақытта не видео көргіден келеді, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ендеше салыңдар, лайк басуды ұмытпаңыздар. Салыңдар.